Санкт-Петербург қаласында өтіп жатқан 2-ші Еуразиялық әйелдер форумына қазақстандық делегация қатысып жатыр. Олар өз жобаларын ұсынып баяндама жасады. Жалпы біздің елде шағын және орта бизнестің 44% әйелдер басқарады. Өз үстін ашып экономикаға үлес қосам дегендерге мемлекет тарапынан қолдау орасан. Әйелдердің әлеуетін арттыру экономиканың және қоғамның дамуына оң әсерін тигізеді. Оның үстіне біз халықаралық қаржы ұйымдарымен тәжірибе алмасамыз. Еуропаның қайта құру және даму банкімен бірлесіп жүзеге асырған жобамыздың нәтижесінде 13500 әйел несие алып, өз кәсібін ашты. Өзге мемлекеттерде әйелдерді заңнамалық тұрғыдан қорғау мәселесі қалай жүзеге асырылып жатыр? Бұл мен үшін өте қызықты. Біз қатысқан сессияларда көп сұрақтарға жауап алдым. Беларусь республикасындағы бала күту демалысы тек анасына немесе әкесіне ғана емес, ата-әжесіне де беріледі екен. Осы жердегі бірнеше алаңдарда біз өздеріміздің жетістіктерімізді осы тақырыптарға байланысты жеткізе алдық. Енді осы бағдарлама бойынша әйел кісілердің кітап жазған онда жаңағындай тұсаукесер алаңы болды. Сол тұсаукесерге біз Қазақстан елінен мен өзімнің жазған кітабымды алып келдім.